мына жерде суу бар, көл. Ушлы кара деп айтылат, бирок мына кичинтэй көлөмдө мен ушака келгенде аян түстүм. Суу бар, каралыкты, тил көздү, байлауды, сыйкырдыганы шишим деген. 9 ауруду шишет энди, 9-ун не помню. Сонун деген барган адамга күмс тастайт. 20 теңге, 50 теңге сондай күмс тастап, суудун неси деп, акысы деп. Содан аны жүгүр несин байлайт, урамалын байлап. Бир адамга 3 шилек түшөт, бирөөгө 9 шилек, бирөөгө 5, бирөөгө 21 шилек сүйтүп, суу менен үстүнө адамды куя деген. 3-9 шилек түшсө, 3-үн төбөсүнө куясын, 3-үн оң ыгынан, 3-үн солугунан куят. Содан 9 шилек сол жагы тил көздөн байлайт. Сыйкырдыба болса 21ден астам болот. 21 шилек болот, 41 шилек болот. Сондай адамга суу куюлат экен. Суу кезде адам булай катты тонатындай болот да, калш-калш этет жагы последний шилек. Суу кезде ичиндеги дуа болсун, жагы байлау болсун сол деген адам чыгат. Сол адам деген теңселип кетет да, үстүнүн бери бир түрлү болот жагы. Жаңағы не күбіршіп күбіршіп болып тоңғандай болып қалшылдап судан ішіндегі зияны шығып кетеді. Сондай бір құдірет енді бар. Піл көз болғанда 9 шілік, а мынандай қарапайым былай не болғанда 3 шіліктен жаңағы не деді су құйылат адамның үстіне. Тіл көз тигенін қалай білеміз? Тіл көз тигенде адам жаңағы осыраққа келгенде ұйқысы келеді, есіне береді, жатқысы келеді. Ол сол кезде осы арадағы ұрпақ сонда тіл көзін алады. Сондай жақсы болады да. Сосын әулиенің жиек жағында орындар бар, сол жақта адамды жатқызады. Содан шешілмеген жағы дерт, шешілмеген ауру сол жақтан шешіледі. Сол қыса өленің сондай несі. Нақ судың бір қасиеті бұл бауыр дембейді екен. Өзі сап-сары. Ақшасын жа садақасын төлеп баклашкамен алып кетеді адамдар. Сосын таң сәріде жып-жылы қылып ішу керек оны. Таңертең кешкі жақын или обедте сондай. Но таңертең ішу оның шарт оны. Ашқаранға и жатарда ішеді. Содан бір-бір кішкентай кесемен ішкенде ол бауырды жақсы емдейді. Адам ішінде бауырындағы барған тас, барған байлау бауырында солар деген Құдайға шүкір сөйтіп жақсы болып емделеді. Вот. Но білгенім сол. Маған сөйтіп ертеректе солай аян бердім. Су, көлдің суы ғой, балығы бар, иісі бар, ішіне алмайсың, шай іше алмайсың дегенде де бәрі ішсең, мына шайға тоймайсың. Іше бергің келеді. Аллаға мың да бір шүкір. Сосын аян келді. Оразбеке есімім кет. Ертедекте монголдар шабуыл жасағанда 7 қыз ма, әлде 21 қыз ба, білмеймін әйтеуір сондай өз-өзіндерін суға тастаған екен осы арада. Неге жауға беріспейміз деп. Содан осы су, содан осы солара сондай болып, біртүрлі болып, сапсар болып тұрады. Бауырым, бауырым деп жаңағы айтқанда мен оны түсінген жоқпын. Бауыр енді туысқан ғой дедім. Сосын жоқ, бауыр емдеймін деді. Бір бауырдың өзінде аян бойынша 600 ауру бар екен. Бір бауыр просто үйіп тұрған қан ғой енді қарап отырсаң. Сонда 600 ауру бар. Сол соның барлығын емдеу болсу мен деді. Біреу көп жылдап шу керек, біреу кішкене айлап шу керек, біреу бір-екі жеті ішеді, содан жақсы болады. Сосын әр жегінде топырағы бар. Майда қап-қара піскен кезде жаңағы псориаз бар, тағы бір жаралар бар, соған жақсы ем болады. Рахмет.